Халыққа қызмет көрсету орталығының басты міндеті барлық стандарттарға сай халыққа сапалы түрде қызмет көрсету. Осы орайда Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Дариға Дайырова қаламыздағы номер 2 халыққа қызмет көрсету орталығында болды. Тұрғындар халыққа қызмет көрсету орталығына келер алдында кезекке тұру үшін бронь жасау керек. Оған 14-14 номеріне қоңырау шалу арқылы да жазылуға болады. Сонымен қатар ұялы телефоныңыздағы Telegram бот қондырғылар арқылы өз уақытыңызды тиімді пайдалана аласыз. По работе необходимо было регистрировать. Маған жұмыс бойынша бірнеше құжаттарды рәсімдеу керек болатын. Өзімде таң қалып тұрмын. Бұрынғыдай кезекте күтіп тұру жоқ. Қарап отырсам, тұрғындардың көбі құжаттарын электронды түрде алады екен. Менің кезегім өте тез келді. Бір минуттай ғана күттім. Залдың іші де кең әрі жарық. Өзгерістер көп. Бүгінгі таңда тұрғындардың 70% электронды түрде қызмет алуда. Олар бұрын жер актісін алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына келсе, бүгінгі таңда үйде отырып электронды қызмет түрін таңдайды. Жұмыс барысында қызметкерлер орталыққа келген тұлғаларға электронды цифрлы қолтаңба арқылы қызмет түрлерін пайдалануға болатындығын түсіндіруде. Семей қаласы бойынша жаңағы бас Шығыс Қазақстан облысының бас санитарының жаңағы қаулысы бойынша сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейміз, 18:00-ге дейін. Халыққа қызмет көрсету алдында қызмет алушылар жаңағы бірыңғай 14-14 немесе Telegram бот жаңағы қосымшалар арқылы бронды жасап, бұрынға 10-15 минут ертерек жазылған уақыттан келіп жаңағы кеңес алып, құжаттарын дайындап жаңағы қызмет ала алады бізде. Барлығы бір жүйеге бағытталған сапалы қызмет түрлері тұрғындарға қолайлы жағдай туғызуда. Белгіленген уақыт бойынша келген азаматтар кезек күтпей-ақ керек құжаттарын рәсімдеп жұмыстарын бітіруде. Негізгі мақсаты ол мына жұмыстың сапалы түрде халыққа қызмет көрсету. Өздеріңіз жаңа көргендей, кіргенде және пандус енді ол нормаға сәйкес болмай тұр. Оны басшылар айтты, бақыт жасалынған болған екен. Оны осы жуық арада жөндеуіне кісілердің барлығы уақытында келіп, сапалы түрде өздерінің жұмыстарын бітіріп, қайтып жатқан көріп отырмыз. Орталық қызметкерлері мониторинг барысында жасалған ескерту бойынша алдағы уақытта жұмыс жүргізілетіндігін айтты. Қызметкерлерді адалдық пен парасаттылыққа және мемлекеттің мүдделеріне қалтықсыз қызмет етуге бағдар беретін мұндай шаралар сапалы қызметтің бірден бір кепілі дейді сарапшылар. Мақпал Маратқызы, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.